Балдар, саламатсыздар ма? Біз кванттық механика деген сабақты бастайын деп жатырмыз. Бұл шамалы өзгеше бөлім физиканың. Осыған дейін сендер жалпы физиканы өттіңіздер. Ол деген классикалық физика деп аталады. Бірақ ол классикалық физиканың ішінде де кванттық бір мәселелер болды. Әсіресе атомдық физикада, өткен жоқ шығарсыңдар атомдық физикада. Сонымен тағы да бір рет айтайын деп тұрғаным, кванттық механика ол теориялық физиканың бөлімі. Бұл классикалық физикадан әрі қарай дамыған келесі сатысы, сонымен бізде классикалық физика бар және кванттық физика бар деп айтуымыз болады. Сонымен біз кванттық механиканы бастаймыз. Ал енді кіріспе ретінде біріншіден физиканың дамуы 19-шы ғасырдың басында физиканың дамуы өте жақсы болды. Жетістіктер көп болды, бірақ сол құбылыстардың ішінде түсініксіз бір жағдайлар кездесіп отырды. Ал енді табиғат деген өте күрделі нәрсе, ол Ньютонның механикасымен бәрін түсіндіруге болмайды. Сонымен жаңа мәліметтер, жаңа құбылыстар басталды 20-шы ғасырдың басында. Сонменен сөйтіп физиканың әрі қарай дамуы үшін кванттық физикаға ауысты дейік. Жақсы, енді бір кванттық механика деген пән, кванттық механиканың өзі бір, ол бір Шредингер теңдеуінің пайда болуына байланысты 1926 жыл. Бірақ оған дейін әртүрлі бір мәліметтер болды, соны біз мына кіріспе ретінде айтуымыз керек. Жақсы, былай, енді квант механика туралы айтайын. Кванттық механика дискретті мәндерді зерттейді. Ну, мысалы, энергияның дискретті болуы. Дискретті болуы деген бөлік-бөлік болуы. Ал оған дейін жалпы физикада дискретті деген кездеседі, но бірақ ондай бір мағыналы жерде емес. Жақсы, сонымен квант деген ұғым, сол бір 20-шы ғасырдың басында пайда болды. Квант деген әуелде жарықтың бір квант бір бөлігін квант деп атады. Но кванттық механика енді ол күрделі теория, түсініп отырсыздар. Жақсы. Ал енді осы кванттық механика не зерттейді десеңіздер, ол элементар бөлшектердің қозғалысын, электромагнит өрісте қозғалысын, атомның ішінде қозғалысын, бірақ элементар бөлшектерді зерттейді. Мына кванттық қасиеттердің бәрі де сол элементар бөлшектерде көрінеді. Ал мына үлкен денелер үшін кванттық қасиеттер көрінбейді. Сондықтан адамдар байқамаған. Сондықтан Ньютон оны байқамаған. Так, мен күліп тұрмын. Ол ана бірінші рет бір осындай лекция оқығанмын. Сондықтан ғой. Ал енді соныменен не зерттейді десек, кванттық механика сол элементар бөлшектердің қозғалысын зерттейді. Соның ішінде сол элементар бөлшектердің атом мен молекуланың ішінде болуы, соның ішінде қозғалысы, сол атом молекуларының қасиеттері соған байланысты. Кванттық механика соныменен атом молекулардың құрылысын, барлық табиғатын зерттейді. Кванттық механика осындай. Жақсы, енді бір бұлай бір кванттық механика көшу үшін біз бір бұрынғы бір деректерді салыстырып айтуымыз керек. Әсіресе бірінші лекцияда. Сондықтан мен бір тақырыптың атын атайын сендерге. Тақырыптың аты жарықтың екі жақты табиғаты. Ал бір
біріншіден енді біз бір жалпы физикаға келсек, мысалы жарық деген не деп сұрасам, сендер жарық деген толқын деп айтасыңдар. Дұрыс, жарық толқын. Ал енді сол жалпы физикада жарықтың толқын екенін көрсетін қандай құбылыстар бар? Ол интерференция және дифракция. Дифракция деген толқынның кедергіні орағытып өтуі. Бөлшектер ешқашанда орағытып өтпейді, олар тура ұшады. Ал толқын орағытып өтетін болады. Сонымен сендер дифракция деген құрылысын білесіңдер. Дифракциялық тор, дифракциялық решетка деген бар. Әртүрлі суреттер бар. Интерференция, дифракциялық суреттер. Жақсы, сонымен дифракция деген. Бұл толқынға толқынның қасиеті бұл дифракция деген. Жақсы, екінші құбылысты айтайын. Ол интерференция. Интерференция деген екі жарықтың қосылуы. Қосылған кезде әртүрлі суреттер пайда болады. Оны интерференция сурет дейміз. Оның ішінде максимумдер болады, минимумдер болады. Максимум деген жарықтың күшейгені, минимум деген жарықтың үшін бір-бірін әсер еткені. Осы құбылыстардың бәрін, егер сендер жарықты толқын деп есептесеңіздер, толық түсіндіресіңдер. Сонымен оптика деген 20 ғасырдың басында өте былай бір жақсы дамыған, ана приборлар, нелер деген көбейген, бірақ жарықтың өзін зерттей берген сол кезде. Мысалы, сол кездегі әйгілі бір эксперименттер ол жарықтың мысалы жылдамдығын өлшеу. Соны өлшейміз, өлшейміз деп, ақыры жарықтың жылдамдығын өлшейміз деп, жаңа теория пайда болды. Ол деген бір электродинамика сәйкес өтесіңдер, бұрын өттіңіздер, оны мектепте де өтеді, ол деген салыстырмалы теория деп аталады. Ақыры үшін соған келді. Жақсы. Енді бір осы 20-ші ғасырдың басында фотоэффект деген құбылыс пайда болды. Оның алдында зерттеген ғой, заңдарын бәрінде алдында зерттеген 19-ші ғасырдың аяғында. Сонымен фотоэффект деген нәрсе металдың бетіне жарық түссе, металдан электрондар ұшып шығады. Бәрі түсінікті сияқты и так далее. Жақсы, оның бір заңдылықтары бар. Ал енді сол, енді мен келесі тақырыпқа көштім ғой. Мен бір осы жарықтың екі жақ қасиетін айтайын деп тұрмын ғой. Сонымен мен толқындық жағын айтып жатырмын ғой. Ал енді фотоэффект деген шамалы енді бір мына кванттық жағына көшудің бір жолы. Неге дейсіз ғой? Ал жақсы, жарық түсіп жатыр, энергия түсіп жатыр, электрон металдың ішінде бар, бос күйінде жүреді олар металдың ішінде. Энергияны жинайды, ұшып шығады металдың бетінен, ешқандай не жоқ. Бірақ сол фотоэффекттің тағы да бір заңдылығы бар, ол фотоэффекттің қызыл шегі деген. Фотоэффекттің қызыл шегі деген, егер, мен бір жазып салайын, егер мысалы жиілік, бір кризистік мән дейін, бірақ оны қызыл деп жазып қояйыншы. Қызыл дейін. Бір мәні ғой, қызыл. Егер осылай үлкен болса, болады. Фотоэффект. Фотоэффект. А егер осы мен бір қызылдан аз болса, болмайды. Осы бір жағдайды классикалық физика түсіндіре алмайды. Түсіндіре алмайды, болды. Ал енді физикада осындай бір жаңа құбылыстар пайда болса, онда ғалымдар ойлана бастайды. Сонда барып физика жаңалықтарды аша бастайды, жаңа бір түсінік пайда болады дейді. Жақсы, сонымен осы фотоэффектке байланысты 1905 жылы мен оны енді жазып қояйын.
Так, Эйнштейн. Эйнштейн осы фотоэффект үшін формула жазған. Фотоэффекттің формуласы. Осы жұмыс үшін Эйнштейн Нобель премиясын алған. Ал енді Эйнштейннің жаңалығы неде? Эйнштейн жарықты фотондардың ағыны деп айтқан. Сонда жарық деген енді бір бөлшектерден құрастырылады, әр бір бөлшек фотон деп аталады. Вот осындай нәрсе. Ал теңдеуі оның мынадай. H nu, бұны сендер білесіңдер, жалпы мектептен білесіңдер. H nu, A plus, мына жерде бір кинетикалық энергиясын бүйтіп жазайын. Эйнштейннің формуласы. Жақсы. H nu деген бір фотонның энергиясы. H nu деген бір фотонның энергиясы. Электрон жұтқан кезде фотонды тек біреуін жұтады. Екі фотонды жұту сирек болады шығар, но ескерілмейді. Сон бір фотонды жұтады. Сонменен энергияны бөліктеп жұтып тұр электрон. Сонымен оның энергиясы тек H nu болады. Енді энергия қосылмай. Мәселе енді осы энергия жеткілікті ма ана электрон ұшып шығуына. Мәселе осында болды. Жақсы, соныменен мына жерде А деген шығу жұмысы деп аталады. Электрон металдан ұшып шығу үшін осындай жұмыс істеу керек, өйткені оны кейін қарай күштеп тартады. Вот мына жұтқан энергиясы осы шығу жұмысына жұмсалады, және қалғаны бір кинет энергия болады. Сол кинет энергиямен әрі қарай электрон ұшып кете береді. Осы осындай формула. Енді формуладан бірден көріп тұрған шығарсыңдар. Егер мына H nu қызыл осы A-ға тең болса, A-ға тең болса, онда шығу жұмысы жұмсалады да, электрон шығады металл бетінен, но бірақ қозғалмайды, үлкен энергиясы таусылып қалады. Қозғалмайды болды. Сонымен біз осы формуладан мынадай бір қызыл шегінің тауып тұрмыз. Ал ол қызыл шегі дегенде эксперименттен табуға болады. Сонымен осының бәрі шығу жұмысы дегенде үшін бір бар нәрсе, үшін бәрі дене. Жақсы, сонымен мына формула арқылы біз фотоэффектіні толық түсіндіріп тұрмыз. Егер біз оны толық түсіндірсек, Эйнштейн бойынша жарық деген енді бөлшектер. Оның алдында интерференция дифракцияны зерттеген кезде талай ғалымдар зерттеген жарық деген толқын деген ұғым бар. Мәселе қайсы дұрыс осы екі ұғымның? Осындай бір сұрақ туады. Енді бір адам деген бір дәл бір нәрсені айтқысы келеді. Дәл бір нәрсені адамның сөз сондай болу керек. Бірақ кейбір кезде құбылыс күрделі болады. Сонымен балдар, табиғат деген өте күрделі. Осы жерде бірінші рет, бірінші рет емес, бұрыннан білесіңдер ғой, бірақ мен бүгін енді кіріс беретінді айтып отырмын ғой. Бірінші рет осындай бір жағдайға келіп тұрмыз. Ол осы 20-шы ғасырдың айрықша ғасыр екенін көрсетеді. Өйткені оған дейін адамдар бір жолменен жүрген, ал енді мына жерде осындай жағдай. Сонымен енді не істеу, кімдікі дұрыс, не істеу керек солай ғой. Сонымен қазіргі физикада, сендерде оған енді үйренулеріңіз керек, біз бұл сайысты былай шешеміз. Біз жарықты
әрі толқын, әрі бөлшек дейміз. Мұны адамның миы түсінбейді. Талай ғалымдар түсіндіргісі келген кезінде сол 20-ші ғасыр басында. Бірақ мұны түсінуге болмайды. Мұны үшін қабылдайсыңдар. Әрі бөлшек, әрі толқын. Қабылдайсыңдар болды. Абырақ енді бір мәселе туады, қалай пайдаланамыз енді бөлшек пе? Ал оны былай істейсіңдер. Егер құбылыста сендер зерттеп жатқан толқындық қасиет керек болса, сендер жарықты толқын деп айтасыңдар да, спокойно есептерді шығара бересіңдер. Керек кезінде, мысалы фото эффект болса, сендер енді толқын деп айтпайсыңдар. Тек бөлшек деп айтасыңдар. Сонымен жарық бөлшек дейсіңдер, бөлшектердің ағыны әрбір бөлшек, фотон, энергиясы бар, оның импульсі де бар, бәрі де бар, фотон, электронмен соқтығысады деп есептеп шығара бересіңдер. Ол да дұрыс. Сонымен толқын десеңіз де дұрыс, бөлшек десеңіз де дұрыс. Сонымен біздің жарығымыз бізге былай бір түсінікті нәрсе. Біздің жарығымыз өте күрделі болып тұр. Әрі толқын, әрі бөлшек деп айтасыңдар, бірақ ешкімге түсіндірмейсіңдер оны, қалай болады. Ол мүмкін емес. Адамның миінде әрі толқын, әрі бөлшек. Тек айтасыңдар, табиғат осындай күрделі. Но бірақ пайдаланған кезде сол бөлшек дейсіңдер де есеп шығара бересіңдер, я болмаса толқын дейсіңдер шығара бересіңдер. Сонымен осылай 20-ші ғасырдың басында жарықтың екі жақты қасиеті бар екені ашылды. Ал енді бұл жағдайдың бір қандай қатынасы бар кванттық механика десеңіздер, но айтқандай квант не кездесті ғой. Бұл бастамасы енді әрі қарай кванттық механика деген әлі тағы да, мысалы бір сендерге белгілі Бор теориясы деген бар. Ол туралы да шамалы келесі шамалы сөйлесеміз көп емес, оны атомдық физикадан жақсы өтесіңдер. Ал енді қазір кіріспе ретінде біз жаңа бір жағдайға тіреліп тұрмыз. Табиғатта осындай жағдай болады екен ғой деп. Ал енді не бір әріптер туралы дейін сіздерге. Міне бір аш деген әріп білесіңдер, ол планк тұрақтысы деп аталады. Ал енді осы аш деген кванттық механиканың белгісі. Егер сендерге кітапта бір формулада аш кездесе, ол оның кванттық физика болғаны. Вот осылай. Ал бүгін әзірше осы бүгінге жетеді. Енді сұрақтарыңыз болса, сіз қоясыздар ғой. Жақсы.